армысыздар көрірмен, коронавирус жұқтырған адам саны елімізде екі мыңнан асса әлемде науқас саны екі жарым миллионға жетті вакцина жасауда да жанталас бірақ оның жарамдылығын тек уақыт көрсетеді неміс ғалымдары вирустың нағыз таралу жолын анықтапты оған да құлақ асайық елімізде дертке шалдыққандар арасында дәрігерлер көп бүгін денсаулық сақтау министрі де ведомства қызметкерлері де тест тапсырыпты та. әлем мен елдегі жаңалыққа шолуды бірге жасайық иә yeah, пандемия әлі алқымдалған жоқ жер бетінде індетті жұқтырған адам саны күнделікті он мыңда бартуда. қазір ковид 19 вирусы 2 573 мыңнан аса адамда анықталған сарапшылардың айтуынша тәулігіне бұл індетті 75 бес мыңнан астам адам жұқтырады екен ақшта науқас саны 825 мыңнан асып жығылады қаза болғандар жағынанда бұл елде антирекорд көз жұмған американдықтар саны 45 мыңнан асқанын хопкинс университетінің картасы көрсетіп тұр испанияда 200 мыңнан аса адамда вирус расталып 21 мыңнан астамы аурудың құрбаны болды коронавирустың тарау жылдамдығы басылмай тұрған 10 елдің қатарына көршілес Ресейде керді. қазір 58 сегіз мыңнан аса ресейлікті індет расталған 500-ден астам адам вирусты көтере алмай көз жұмғаны айтылуда ресейдегі жағдайға қытай алаңдаулы шекаралас аймақта сақтық шарасын күшейтіп арнайы аурухана да салып қойған кешеден бері ресейге жақын орналасқан қытайдың харбин қаласында коронавирустың таралуы өршіген 10 миллионнан аса тұрғыны бар харбинде сақтық күшейтілген бұл ковид 19 дың әлі де жеңіле қоймаған дәлдейтін мысалдың бірі естеріңізде болса өткен аптаның соңында еуропа елдері карантин шарасын жеңілдетті оның ішінде пандемия ошағы болып отырған елдер де бар бұл шешімді дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы сынға да алды бүгінгі мәліметке қарасақ испания италия және германияда коронавирус әлі басыла қоймаған демек оның таралу қаупі әлі де жоғары деген сөз жаһан елдері хаты жаман аурудың емін іздеуде түрлі зертханалық сынамалар жасалып та жатыр ақшта өткен аптада эксперимент вакцинасын адамға сынап көрді 44 адам бұл тәжірибеден өтуге келісім берген бірақ оның жарамды не жарамсыз екенін әлі күту керек бүгін бон университетінің ғалымдары вирусқа қатысты зерттеу қорытындысын жариялады неміс ғалымдарының айтуынша дертке шалдыққан науқаспен адамдардың ұзақ мерзімде байланыста болуы коронавирус таралуының ең тез әрі қауіпті жол екен яғни адам көп жиналатын іс шаралар вирустың таралу ошағы болады деген сөз сондай ғалымдар аурудың заттар арқылы таралмайтынын аңғарған коронавирус тек ауырған адам жөтеліп ол ұстаған заттар арқылы ғана тікелей берілуі мүмкін вакцина дайын болғанша дертті жұқтырмаудың жолын үйренуіміз қажет әр ел сақтық шарасын қолданып аурудың өршеуіне жол бермеу керек біздің елде коронавирус 2000-нан астам адамда расталып отыр вирус жұқтырғандар алматыда көп 690-нан астам адамның дертке шалдыққан ресми ақпараттан көріп отырмыз оның жартысынан көбі медицина қызметкерлері алматының жаңа бас санитары жандарбек бекшин 693 жүз тоқсан үш науқастың үш і дәрігер екенін айтыпты оның ішінде алматының орталық клиникалық ауруханасының 263 қызметкері бар елордада төрт жүзден астам адамда вирус расталған шымкентте науқас саны жүзден асты ауру тіркелмеген өңір қалмағаны рас науқас саны қызылорда облысында ең жоғары 150-ден аса адамда індет анықталған ал дертке шалдыққандар саны аз өңір шығыс қазақстан облысы 11 адамда вирус расталды елімізде науқас арасында дәргерлер көп әсіресе алматылық дәргерлердің дертке шалдығы фактісі тім жоғары бұл жағдай мемлекет басшысының да министрдің де қала басшылығының да басты назарында ол жайында шыны керекте осыған дейін арнайы тақырып арнап алматылық дәрігерлердің жаппай вирус жұқтыруы осы аптада біраз ауыз түйіс жасауға түрткі болды бекшин мырза алматы бас санитарының орнына барса денсаулық сақтау вице министрі қамалжан надыров қызметін алматы қаласының басқарма башысына ауыстырғаны айтылып еді бірақ кеше кешкісін надыров мырзаның вирус жұқтырғаны анықталған оны біртанов мырза растап отыр енді надыровтың ем алуына байланысты алматы қаласының ден саулық сақтау басқармасының башысы тілеухан әбілдаев қызметін жалғастыра бермек естеріңізге салсақ надыров мырза алматыдағы дәргерлердің жағдайына байланысты қызметтік тексеруге барған сондай ақ қарағанды жамбыл алматы облыстарында да қызметтік сапарда болған ресми өкіл министрлік қызметкерлерінің басым бөлігі қашықтан жұмыс жасап отырғанын айтуда кеңседе тек министр біртанов пен бірнеше қызметкер жұмыс жасайтынын айтыпты бірақ соған қарамастан министрде барлық қызметкерлерде тест тапсырыпты та. жалпы пандемияның әлемге салған әлегі басылар емес елімізде төтенше жағдай мерзімі карантин шаралары әлі де жалғасатын сыңайлы осыған қатысты келесі аптада тоқаев мырза елге мәлімдеме жасайтынын кеше президенттің баспасөз хатшысы да айтып қалды оны енді ести жатармыз қымбатты көрермен атамекен бизнес арнасының ютубтағы парақшасына жазылып пікір қалдыруды ұмытпаңыздар еліміз аман деніміз сау болсын